Бір алтын, үш қола өңір спортшылары Алматы қаласында қоян-қолтық ұрыстан өткен Қазақстан кубогінде 4 медаль еншіледі. Осылайша жалпы командалық есепте 5-ші орынға табан тіреді. Тақырыпты солтүстік қазақстандық саңлақтармен тілдесіп қайтқан әріптесім Алдияр Айтбаев сабақтасын. Жарыста 65 келі салмақ дәрежесінде өңір намысын Сауран Арапбай қорғапты. Білекті жігіт ақтық кезеңге дейін 4 қарсыласын тізебік түрген. Ал финалда Нұрсұлтан қаласының спортшысымен сынға түскен. 5 минутқа созылған жекпе-жектің тағдырын төрешілер шешті. Олар бір ауыздан жеңісті теріскейлікке берді. Осылайша Сауран жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтеріліп, өңірге алтын медальмен оралды. Чемпион болып қайттық. Қарсыластарым бәрі жақсы. Мен білетін қарсыластар бәрі. Біреуін алдында жарыста ұтылған. Бәрі солар, иншалла жол болып ұттық. Бес бойдың ішінде енді финал қиын болды. Финалға әлсіз қарсыластар шықпайды. Финал мен үшін өте қиын болды. Мен бір күнде 5 бой өткізгеннен кейін кішкене шаршайсың. Қоян қолтық ұрыстан Алматыда өткен Қазақстан кубогіне 200-ге тарта спортшы қатысқан. Соның 13-і солтүстік қазақстандық саңлақ. Нәтиже жаман емес. Додада Сауран Арапбайдан бөлек 3 жігіт жүлдеге ілікті. Олардың еншілегені қола медаль. В целом турнир для нашей команды прошел неплохо. Жалпы жарыс жақсы өтті. 15 команданың арасында біз 5-ші орынға ие болдық. Өкінішке қарай бұл додаға бұрымдыларымыз белгілі бір себептермен қатыса алмады. Қыздарымыз өнер көрсетсе, нәтиже бұдан да жақсы болар еді. Аздаған үзілістен соң спортшылар Азия чемпионатына дайындықты бастамақ. Бұл жарыс қазан немесе қараша айында Ресейде өтеді деп жоспарланып отыр. Алдияр Айтбаев, Қуанар Абдрахманов, муниципалдық телеарна.